Еліміз бойынша әлгінгі дүйін 70-тен аса жол учаскесінде қозғалыс шектелген. Құтқарушылар ең алдымен жолаушыларды аман алып қалып, қауіпсіз жерге жеткізуге тырысып жатыр. Ал арнайы техникалар жолдағы қарды тазалап таусалар емес. Толық ақпаратты әріптесім Аслан Қаженовтан сұрап білейік. Ол дәл қазір республикалық жедел штабпен бізбен тікелей эфирге шығуға әзір. Аслан, қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Қандай ақпаратыңыз бар, бөлісер? Рахмет жансая, жағымды жаңалықтардан бастайын. Қазір ауа райының сәлде болса тұрақталуына байланысты бірқатар өңірдегі қозғалыстар қалпына келтірген, әсіресе Ақтөбе және Қызылорда облысындағы жолдағы жол учаскелеріндегі шектеулер алынып тасталды. Және тағы бір жағымды ақпарат, осындай қардың қалың түсуі, желдің ұйтқуына байланысты енді медициналық көмекке жүгініп жатқан адамдар бар шығар, бірақ адам өлімі жағдайы ресми түрде тіркелмепті. Бірақ енді осыған қарамастан қазір еліміздегі 72 жол учаскесі әлі күнге дейін жабық. Ол енді мына орталық, солтүстік және шығыс Қазақстан өңірлері бас аяғы 7 аймақта дәл осындай жағдай. Қар құрсауында қалған 7000-нан астам адам құтқарылды. Бүгінгі таңға дейін оның 600-і балалар, және осы қар құрсауынан шығарылған көліктер саны 3000-ға жуықтайды. Осыған қарамастан Ақмола және шығыс Қазақстан өңірлерінде мынау жолда қалып қойған немесе қалдырып кеткен 100-ден аса көлік бар, дейді жедел штаб өкілдері. Бұған қоса қазір қарды тазалау жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Күні-түні арнайы техникалар жолдың үстінде 1300-ден аса адам мен 600-ге жуық арнайы техника осы жолдарда қардан тазалап, қозғалысты қалпына келтіруге барын салып жатыр. Бұған қоса мынау Нұр-Сұлтан, Ақмола және Қарағанды облыстарындағы жылыту пунктері, оның саны 29, осыған 500-ден аса адам әкелінген, осы жерлерде орналастырған, оның 8-і балалар деген ақпарат бар. Жедел желілер арқылы байланысқа шығып, әртүрлі ақпарат біліп жатқан адамдар әлі күнге дейін көп. Мысалы, бір тәулікте 160-тан астам осындай қоңырау келіп түсті, және жаңа ғана келіп түскен ақпарат Ерейментаудан Нұр-Сұлтанға бағыт алған көліктер, полиция көлігінің жасағының басшылығымен қалай колонна дейді орыс тілінде, солай тізбектеліп Нұр-Сұлтанға қарай қазір келе жатыр. Бас қалай осындай алыс жолдарды бағындыруға ешқандай амал жоқ. Толық ақпаратты қазір осы республикалық жедел штаб басшысының орынбасары Нұржан Жақатаевтан сұрап білгім келеді. Нұржан, енді жаңа айттым, боранға байланысты, желге байланысты жағдайлар тұрақталды, бірақ енді аяз қысып келе жатыр қазір. Алдағы күндері синоптиктер бірер тәулік қатты аяз болатынын айтады. Ол кезде қалай болады? Тағы да жолдағы жағдай күрделене ме осылай? Аязға қойылатын талаптар бар. Ол мысалы шамамен 30 градусқа жеткен кезде ауыр жүкті көліктерге тыйым салына жолға шығуға, 35 градусқа жет, 35 градустан асқан жағдайда мысалы жеңіл жол жүру көліктеріне тыйым салынады. Сол себептен жол жабу шаралары болуы ықтимал. Арнайы техникалардың жолдарды аршып үлгере алмай жатқан туралы айттық. Қандай кедергілер бар, қандай қиындықтар бар осы шаруа кезінде? Негізі арнайы техника кедергі тудыратын жағдайлар ол, мысалы, жол бойында қалып қойған көліктер. Себебі қазіргі қардың биіктігін мысалы интернет желілерінде көріп тұрсыздар. Көліктерге зақым келтірмеудің амалынан арнайы техника жаңағыдай жол учаскелерінде жұмыс жүргізіле алмай жатыр. Ондай жағдайда мысалы адамдардың күшімен көліктің маңы қазылып, содан кейін аварай тұрақталған жағдайда көлік иелерімен хабарласып, сол көліктерін алып кету жайлы шаралар. Бұған қоса жылыту пункттер туралы айттым, 29 бар деп осы үш өңірде. Жалпы олардың функциясына қатысты сұрақ бар, өйткені соңғы бірер жылда бұндай жағдай болған жоқ. Қателеспесем, 2011 жылдары ғана осындай жылыту пункттері жұмыс жасаған. Функциясы қандай және оның көмегіне қалай жүгінуге болады? Жылыту пункттардың функциялары, мысалы, сіз дұрыс айтып кеттіңіз, жаңағыдай жағдай
2011 мен 2013 жылы Ақмола облысының төңірегінде орын алған болатын. Жылыту пункттары, мысалы жаңағы жол торабына, қар торабынан шығып, мысалы Нұрсұлтан қаласы дей Қарағанды облысы, Ақмола облысына жеткен көлік иелеріне көмек атқарылады. Ол мысалы тамақтарын береді, бойларын жылытып деген сияқты бірінші медициналық көмек керек болған жағдайда сондай іс-шаралар атқарылады. Және де эвакуацияланған жалпы адамдардың көбісі өздерінің туған туысқандарына да жеткізілген. Рахмет Нұржан ақпаратыңызға. Ал көрермендерге айтарым, республикалық жедел штаб күні-түні жұмысын жалғастырып жатыр және бұндағы мамандар жолдағы жағдайға байланысты ауа райына қатысты хабарламаларға бейжай қарамауға кеңес береді. Әсіресе алыс жолдарға шықпаған абзал дейді. Жансая, міне, дәл қазір қолда бар ақпараттар осындай. Сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Аслан. Алдағы жаңалықтар топтамасында өзіңізден республикалық жедел штабтың жұмысына байланысты толыққанды мағлұматты күтетін боламыз. Бізбен дәл қазір тікелей байланысқа шыққан әріптесім Аслан Қаженов. Көп рахмет.